Биыл белгілі ғалым қазақ журналистикасының бірнеше буын өкілін тәрбиелеген ұстаз Темірбек Қожакеевтің туғанына 95 жыл. Қазақ сатирасының тарихын зерттеп, теориялық тұрғыда негіздеген ғалым өткір жанрдың дамуына жол ашты. Темірбек Қожакеевтің қазақ сатирасы, сатира және дәуірі, сатира күштілер қаруы еңбектері қазақ сатирасына қосқан зор үлесінің бір парасы ғана. Ғалымның 95 жылдығына орай Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетінде халықаралық ғылыми конференция ұйымдастырылып, дәстүрлі Қожакеев оқулары өтті. Айта кетейік, Темірбек Қожакеұлы ұзақ жылдар журналистика факультетін басқарып, талантты шәкірттер тәрбиелеп, ғылымның өркендеуіне өлшеусіз үлес қосты. Уақыт өтсе де Темірбек Қожакеевтің жазғандары, оның зерттеулері әлі күнге дейін өз құндылығын жоғалтқан жоқ. Олы зиялыларымыз, сонау Ахмет Байтұрсыновтан бастап, Міржақып Дулатов, көп деген ұлы тұлғаларды осы кісі мынау архивтің шаң басып жатқан жерінен бүгінгі жарық дүниеге алып келді. Ол еңбек өлшеусіз. Темірбек Қожакеев туралы әңгіме айтсақ, қатан тәртіп, өте талап шыл адам көз алдымызға келеді. Ол кісінің мен диплом жетекшім де болды. Сода не керек, бір екі мақалам шыққанда соны мақтап қалған, соған малдан жүріп қалдым. Дипломды жаңағы уақытысында өткізбей, содан бір апта қалғанда алып бардым. Сөйтіпім алды да, салмақтап, лақтыр жіберді, ал, данышпамын деп жүрсің ғой, мықтымын деп жүрсің ғой, өзің қорғап ал деп. Ол кісінің темірдей тәртібінен шыққан адамдармыз.